Ал Павлодарда жуырда ғана қала әкімінің қатысуымен ашылған қонақ үй жұмысын әлі бастай алмай отыр. Оған себеп монополист компанияның кедергісі. Павлодар су арнасы мекемесі түрлі талаптарды алға тартып, ғимаратқа тіршілік нәрін беруді созбаққа салып жүрген көрінеді. Кәсіпкерлер жергілікті биліктен монополист компаниямен арадағы келісім шартты қайта қарауды сұрайды. Мәселенің мәнісін тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім айтып берсін. Қайырлы кеш, Есенбек, сөз кезегі өзіңізде. Армысың әріптес, жаңа қонақ үйдің ресми түрде лентасы қиылып ашылғанына небәрі 20 күн ғана болды. Барлық техникалық талаптарды орындағанына қарамастан, Павлодар су арнасы ғимаратты суық суға әлі қоспай отыр. Бүйректен сирақ шығарған монополист компания негізсіз талаптар қойып, сөз бейдаға салып жүр. Мен еш нәрсені түсінер емеспін. Қандай проблема бар, түсіндіріңізші. Сіз өзіңіз қазір мәселенің мәнін де түсінбей жауап бере алмай отырсыз. Айтыңызшы, қашан бізде су болады? Аяқ астынан өрт шықса қалай өшіреміз? Белгілі болғандай, қонақ үй кешеніне су құбырын тарту жұмыстары бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында атқарылған. Тапсырыс беруші құрылыс басқармасының өздері де монополист компанияға тістері батпай, тілдерін тістеп отыр. На сегодняшний день все сети заведены. Бүгінгі таңда барлық жүйе тартылды. Кәріз жүйесі су құбыры дегендей. Енді сол су құбырын орталық жүйеге қосқыза алмай отырмыз. Біз ақшасын төлеп, тиісті құжаттарды өткіздік. Ал олар күнде ертеңмен есігін қақтырар емес. Павлодардағы су жүйесі 20 жылдан астам бұрын монополист компанияның басқару иелігіне берілген. Әлбетте әкімдікпен арада келісім шарт бар. Кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі кеңес осы келісім шартты қала әкімі қайта қарау керек дейді. Естественно, являясь монополистом, он, видимо, свои условия ставит. Павлодар су арнасы монополист болғандықтан өзінің қандай да бір талаптарын қойып отыр. Бірақ бұл заңды белден басу. Менің ойымша қаланың қожасы ретінде әкім мұны назарға алуы керек. Кезіндегі келісім шартты қайта қарап, талаптарына өзгерту енгізу керек сияқты. Жиынға қатысқан Павлодар су арнасы мекемесінің инженері тұшымды жауап бере алмады. Тіпті жағдайға қанық емес болып шықты. Жалпы ұзындығы 655 шақырым болатын Павлодар қаласының су жүйелері 22 жыл бұрын монополистке небәрі 500 миллион теңгеге сатылған еді. Мендегі айтар осы, студия сөз кезегі өздеріңде. Рахмет, айта кетейін, бізбен байланыста болған әріптесім Есенбек Санатұлы.